болсын сейлі республика иң өзге тынышылық аяулы телеқараушылар білім байлық сандығы оқу білім азығы деген бұрын бізім атайлар сол бұрынғы айтулардың ақиқатлығын Яшауда көріпте тұрымыз тұрмыз міне студиядың қонақтарының еткен құлқыларында бүгін бізде студияда қонақты қарашай Шеркеш республикасының сыйлы ұқтушысы, россия федерациясының ортақ білімендірңймеі құлықшысы еркін шаһар поселогында әрекетлейтаған аграрлы технологиялық колледжінің орыс тіл әм адабиат тілден оқытушысы ирина қаншабаевна баймурзова м солық оқу отанының екінші курсының студенті ахмет атуов Хош келдіңіз Яқшылық көріңіз сау болыңыз ең алдымен сөзімізді басылама сүйеміз міне яңларда, сіз қыралымыздың бас қаласы москвада болып келдіңіз ахметпен бірге ирина қаншабиевна айтып отырсаңыз екен сарослық сочинениелер конкурсында қатнасып барғылы бірінші орынды алдыңыз міне ол конкурсты өтпеуге еңіл еді ме қиын еді ме, қайтып болды соны қында толсынша хабарласаңыз екен әрбір конкурс о, Әр адамның әрбір бір тармақ басамаға онда қатнаспағаегір не десең бізім колледжде бас мұрадымыз енгуш ма ма қиын Оға бек сілеме керек көп оқыма керек оқығанымызды язваға керек деп білімен басқалар язвағандай басқалар ондай темады алмағандай сол үшін біз ба, ә, колледжде бас деп көтересіне де айттық студенттерге сондай конкурс бар екен балалар қатынастылар ішінен ең аруын сайлап оны республикадың конкурсын жүрейіне бердік онда ең болдық болдықтен елі хабар келді бізге біз бек сүйіндік құлығымыз Москва кеткен деділер оннан да бізге хат келді сізді 7-8 ноябрьде шақырамыз үйрметілеуге сөйтіп басыланды біздің олымыз москваға а міне сіз москва қаласында сауғалауда болған заманда жүрегіңізді ә, қайдай сезімдер биледілерді сізді қайт жолықтыларды москвада ә, болғанда біз бек қуандық құр мен қуанған жоқпын саулай біздің коллективіміз қуаннды біздің басшымыз азамат ибраимович мадакаев бек сүйінді Не десеңіз біз құр өзімізді айттырмай сау колледждің атын айттырды анда москвада бетендеек әрбір оқытушыдың әрбір құлықшыдың ярдамымен бардық біз онда сау болсын азамат ибрагимович бізді демеулеп билетлерімізді төлеп анда өз қолынан кейін ярдамды етіп сөйтіп іберді москвада болған заматында үйрегміз көкке көйетті сөзлерін көргенде икон экранда аграрно технологический колледждің студентін қылығына рецензия икон бер, берілген заматында біз бек қуандық коллективіміз де бек сүйініп бізді кейін заматында бек елы расты москвада көп қызықлы экскурсиялар көп ә, пайдалы елғысылар болды бізде Не десеңіз саулай регионлардан келген оқытушылар саулай регионлардан келген еңуші балалар олар түрлі түрлі мілетлер айқаспаға бек қызықлы еді сау болыңыз біра қызықлы етіп хабарлағаныңызға россия федерациясы өзіміз білгенімізші, бек икон қыралалла шүкір сүйткен заманда онда 88 түрлі регионнан қатнасқанлар ең де игілер ә, сүйткен заманда мұны ахмет бірінші сұрау саға берме сүйеаным ә, конкурсқа әзірленмеге еңіледі ме кім ордам саға кім болды сенің демеушің маған ордам етті оқытушы ирина ғанчубиевна баймурза мәне сен бірінші кере қатынасып тұрсың ахмет сосындай конкурста бірінші кері а сен ә, ә, 2023- мың жиырма ә, ә, конкурсында сайладың еңде россия язушылардың, еңді атақлы атақты жазушылардың бірісі михаил пришвиннің яратушылығын. Ә, ә, оның яратушылығын незетпен саға жүрегің юқты табиғаты ақынан язады маған бек сол заманда аше әлбетте михаил пришвин өзінің жаратушылығында айырым орынды етеді -түгі Аңламылы сенде ясадам, табиатпен яшауың байланысты болар міне онда сауғалау заманда москвада болғанда сен незеттар көрдіңді москва ярады маса, бірінші керек қалада болдың ма сен ө, москва маған бек ярады, онда мен выставка россия болғаннан красный площадьта нт измайловский кремльде болдым не десе бекерады а міне біз көріп тұрмыз үстелде бір ару сауғаларың да бар олар ақында не зат айтпақ боласың олар маған бекер рады мына сборникті мен оқыдым маған бекер Мені сол сен сал россиялық сочинениелер конкурсына еверген құллығың сосы иынтыққа кірген иә абері мен сені құтылайын ана күйректен Менім ойыма көрі ол бірінші баспалауың болады сенің сосындай ортақ Алды алдыда алла бұйыртса енді сен язушылар санына да кіріп журналисттер санына да кіріп өзіңді айттырарсың көрсетерсің атыңды танытып халыққа деп білеміз міне ирина қаншабиевна енді сізбен баыр сүйеміз алдыда бізім хабарласуымызды сіз қай елларда кәрлеп бастадыңыз оқытушы тармағында не зат себеп етті сізге сосы кеспін сайлама мен 1983 мың тоғыз жүз сексен жылда өз ауылымға оқытушы болып келдім Е сонан верті орыс ем адабиятын беріп келе 28 жыл мен өзім үш, ә, мектебімді сіледім ан соң технологический колледжге көштім и сонан бер сілеймен Маға корым болған өзімнң анам Ятқан ері ярқ болсын оның балалармен айқасқаны біздің қаралдымыз алдымыз балаларға шаушуға тола та еді кешелері о балалардың қарап әр деріске әзірленгені ол заматында интернет не жоқты түрлі түрлі журналлардан балаларға түрлі дырбатларды кесіп оларға карточкалар әзірлеп тұрғаны ем ана біз мектепке баратырсақ балалар алдына шауып қолынан сумкасын алып мен әкетейін мен әкетейін дейін, маған со бір икон не болып көрінетінән еді өзімді де сондай көретінәім ем ыы ә, школда құтылғаннан соң мектепті құтылғаннан соң мен карачаевский оқума түстім онан соң сілеп басыладым. басымға басқа ой да келген жоқ басқа құллық та қайым қызықсындырған жоқ анда барайым, мында барайым, деп оқытушы анам айтқандай ертеңден кешке шекім сенің атыңды сенің атаңның атын айтып тұратан кеспі дейін еді ем сол үшін сен дейді рас құр сенің атыңды айтпайды атаңның атын айтқаннан соң сен көр айтулы оқытушы болма керексің сен көрім құр балаларға туды сау ауылға көрім болма керексің деп сөйтіп айтатыан еді ем сондай болма шалысата әнеммен сіз қайсы ылдарда аграрлы технологиялық колледжінде бастадыңыз мен т уже он екі 2011 екі аграрный технологический колледжге сонан верті сонанвертемн сонда сіз міне колледжде орыс тіл әм адабиет дерістерін жүргізесіз бе? міне айтып екен оқытушы қалқа білім беруші оқытушы насихатшы дейді сөйткен заманда міне яс адамдарға сіз қайдай маслағатлар, ойлар ө, қайдам шақырулар әтпе боласызды? бүгн күнде яс адамдарға мен күн сайында адам оқыма керек деймін күн сайын оқып өзін кепілеме керек ад, яс адам игібома керек не десең бір адам о, әйелдің беті әйелдің беті халықтың беті қыралымыздың беті сөйтіп нетсе яс адам о алдыға ымтылысы болса көтересінеде көрімлі айтулы адам болып етімсілері көп болып ата анасын разы етик деп білемін 90 ылдың бойында Екінші шаһар поселогында әрекетейтін аграрлық технологиялық колледжінің бек көп білімге оқуға ұмтылысылы шалыстықар балылар шыққандар міне ол затта әлбетте менің ойыма көрі сосы оқу отанының башысы азамат ибраимович матакаевтың оқытушылар коллективінің әрқайсысының да икон үлісі бар сөйткен заманда мен білемін міне көп бойында сіз оқытушылық тармағында құлқ өтіп адам иініңізде бай сұлбо болған адам сіз ә, сой жылдардың ішінде неше халқымыздың ә, яс арқасын шығардыңыз кеңеаұлына үш 300 адам шыққан болыр уже не десең бізде оқитын балалар кеселерде де түрлі білімлермен келеді но біздің башымыз азамат Ибрагимеш, бізім ісімізді сөйтіп салған бізден ару болма керек, біз керек біз көтересінен де ару болма керекпіз біз көтерісінде алдыда болма керекпіз Соны үшін біздің оқытушылар да сөйтіп шалысады ар бір бала үшін аямай күшін қаруын кеше күндіз демей шалысып өз бүлімін, өз тербиясын бергісі келіп сөйтіп сілейді. Ем бүгін біз... Ететанымыз, о бізім бірлесуымыз, бір тілі болғанымыз сонымен біз ем өзіміздің басшымыз бізім алдымызда екі шабыт барады біз соны ет алмай артынан барма шалысып барамыз көтере. сол үшін біздің бір боз заманымыз болмайды істе не десең біз балалармен айқасып балаларға білім берме ісін берме шалысып тұрамыз Anlamlı. енді мені конкурсқа қайта келіп ә, айтып отырсаңыз екен сосындай конкурсларда әлді сіздің қолыңызда тәрбиеланын неше балалар Қайдай түрлі конкурстарда қатыасадылар олар бізде түрлі кесіпі конкурслар болады мені, яс профессионалдар дейті ана соң world skills дейті конкурста абилимпикс дейті конкурс ансоң түрлі дерсілерден болады міне бізде икон етімсілеріміз бар деп білемін не десен, уже екі ыл артынан біз ұшы болып республикада шығып Москва барғанбыз О, конкурс сочинений без срока давности деп аталады алдыңғы қауғазы елларда немес фашисттерідің қауғасын Ө... айтыңыз айтыңыз далше ұлы аталық қауға заматында немесілердің еткен геноцидларын мұтпас үшін Тем бұ... ә, сөйлігі заманда тарихты аударып біздің енгуімізді кемшейтік болатын адамларға яуап берейік үшін яс яуқада алдыңғы яшауды алдыңғы бізім егітлерімізді мұтпай білгендей етіп сондай дүния икон құлық үргізтеміз біз Ем бұл былтыр майда біз доддаев бардық москваға еңгуші болып бұрынғысыелнотаре фаминмен бардық биыл бардық. алла айтса мұрадымыз бар тағыда да тағыда барғылы орында алып тағыда москваға барып келгендей аперім алдыда тек yuғoры етіміздер oамын енді міне ахмет ә, саға кезулі бір сұрау берме анам сол міне сен бүгіні күнде аграрлы технология колледжінде екінші курста оқисың ер, мен мүлік қатынастары деген факультетті. кене мезінде де сен алдыда жашауыңды яратушылық пан, жаратушылықпын поэзиямын язушылық ісмен мен сөйтеке. маға о... О, омаға бекер ерат, яратады. недесе о, үйренуге юқ а міне москва қаласында сен ә, сауғалауға барған заманда онда ә, кітаплар сауғалау акциясы да озған деп естім. міне сіз қайдай кітап бердіңіз онда республикадың юз жылығына бағысланған кітапты ә, қызға Липецке областьтан бердім енді ахмет айтып отырсаң кен, ашы енді оқу яғынан қайдайды? міне оқытушың ақында, коллектив ақында, не зат боласың өзім оқытушым ирина қанчубеевна баймурзова бек ярдам еткен колледжде бір шалысып оқиымыз, әр ерде боламыз бірінші болмас шалысамыз азамат ибрагимович матакаевке өзім саулық айтамын сау болыңыз сізде бізді шақырып бізге сый еткеніңізге бір кішкенеке енуімізге сіздің де қалеміңіз өткір болсын ноғай айтырып келесіз түрлі ярасық құжырлы телеқарауларыңыз көп босын, олығысуларыңыз мол босын, сау болыңыз сау болыңыз міне біздің де редакциядан сізге бір кішкей сауғалар кемін. мынау бай деп шығады теректі мектеп ауылында а мынау мұне маметеке журналдар я шыққан нөміре оқырсыз. ысыз міне мына Маметеке журналға да ибермей оларсыз ахметтің жазған сочинениесін онда да шығарарымыз аллах айтса сау бол ирина Қаншобина, сау болыңыз бұл бізге студия келіп қызықты сосындай телеберуге хабарлағаныңызға телеқараушыларға Ахмет, сенде сау бол кегеніңе. ал болса сыйлы телеқараушылар бүгін сізбен тағы да бір аманласамын, қалыңыз